Мен айттым, фонд оның сәні маған немене керек? Арманы оның сол дүниеге қол жеткізу. Дүние көздейді. Қолын қайтаратын болсаңыз, ол адам сіздің өмірлік жауыңызға айналады. Өмірде неге бір адам бай, бір адам кедей? Осыған бүгін шынайы жауап беріп көрейікші. Қазақта негізгі кедейдің күні кіжінумен өтеді деген бір мақал бар. Шынымен кедей адамның өмірі кіжінумен өтеді. Безработица в стране, понимаешь, безработица. Если бы работа была, что мы бы тут стояли, таксовали? Конечно бы. Не, возможно, дали бы заработать, заработали, правильно? Коррупция просто, везде своих напихали же. Өйткені оның жеткілікті табысы жоқ, тапқан таянғаны ішкен жегеніне де жетпей жатады көп жағдайда. Kredit. Çarşak bitti varmış. Yanağına bitti, tamamına bitti. Бұрынғы кезде, телевидение жоқ кезде, әсіресе әлеуметтік желі жоқ кезде бізге рахат еді. Біз көп нәрсені білмеуші едік. Білмегеннен кейін қайғымыз да аз. Ал қайғы шығар білімнен, ыза шығар ілімнен, қайғы мен ыза қосқан соң зар шығады тілімнен дейді Абай атамыз. Дәл сол сияқты кедей адам өзінің танысын, болмаса таныс емес басқа бір адамдардың шетелдік қыдырып демалып жатқанын, дүркіретіп той жасап атқанын, жақсы көлік мініп жүргенін, жақсы үйге қоныс аударып жатқанын көрген кезде, оның қаласа да, қаламаса да ішінен ызасы, өкініші оянады. Келісесіз ғой? Мүмкін сізде де бар шығар. Бірақ көбіміз айтамыз, біз қызғанбаймын, мен басқаларға жақсылық тілеймін, оның жетістігіне мен де қуанамын деп айтасыз. Бірақ ол шынайы емес. Шынайы мойындаңызшы. Бір досыңыз, танысыңыз бір жақсы көлік алып, жақсы үй алып, оның кейін оны тағы да жақсартып жатыр. Ал сіз сол баяғы орында отырсыз. Ескі көлік, ескі үйде, не болмаса үйіңізде жоқ шығар. Ішіңізде бірдеңке бүлк ете түсе ме, қызғаныш ояна ма? Оянады. Неге олай? Неге әр адамның мүмкіншілігі әртүрлі ме? Мен айтатын едім, ата-анадан туған кезде адамдардың бәрінің мүмкіншілігі бірдей. Бірдей болып туады. Әрине, бір адамның бір нәрсеге бейімділігі жоғарылақ. Қандай дегенде ол ата-анадан берілетін бір өнер, айталық. Ән салу өнері, күй тарту өнері, болмаса сурет салу өнері, болмаса тағы бір осылай ата-анадан берілген өнер. Ал қалған істе, айталық, табыс табуда барлық адамдардың мүмкіншілігі бірдей. Бірақ өкінішке қарай біреуіміз соны пайдаланамыз, біреуіміз пайдаланбаймыз. Енді нақты айырмашылығы неде? Нақты айырмашылығы ойлау жүйесінде. Кедейдің ойлау жүйесі мен бай адамның ойлау жүйесі мүлде бөлек. Кедей адам дүние іздейді, дүние көздейді. Арманы оның сол дүниеге қол жеткізу. Тачка просто уйдет. Сколько? 1200? Сначала продай свой дом, а пока я бы предложил... Көлікке қол жеткізу, бір киімге қол жеткізу, үйге қол жеткізу, жақсы бір киімге қол жеткізу, соны армандайды. Соңын ақшасы пайда болғаннан кейін, сол телефонды, сол киімді, сол көлікті сатып алады. Соңын қайтадан тақырға отырады. Ал бай адам дүние көздемейді, бай адам табыс әкелетін жол іздейді. Я не хочу демонстрировать какую-то ложную скромность, но хочу сказать, что тот, кто хочет сделать по-настоящему большие деньги, не должен считать прибыль. Просто работайте, и результат появится сам. Тұрақты табыс әкеліп отыратын. Сол табыстың бір бөлігін сол жаңағы дүниеге жұмсайды екен. Енді үнемі сіздің ойыңызда не тұр? Көлік алсам бекен, жақсы көлік мінсем, қашан жақсы үйге қол жеткізеді екен, жақсы телевизор, жақсы компьютер, жақсы телефон деп. Олай ойлайтын болсаңыз, сіздің ойлау жүйеңіз кедей адамның ойлау жүйесі. Одан құтылыңыз. Негізгі адам өзінің ойлауын өзі басқара алады. Енді сіздің ойлау жүйеңіз қашан мен тұрақты түрде табыс әкелетін және сол табысым үнемі өсіп тұратын бір жол таба аламын. Ол үшін мен не істеуім керек деген өзіңізге сұрақ қойыңыз. Ол үшін мен қандай білім алуым керек? Қандай бір машықтарды игеруім керек? Келісесіз бе? Мен жақында өзімнің командамдағы жастарға сұрақ қойдым. Өткен айда қанша табыс таптың? 2,5 миллион теңге. Иә, табысыңды қайда жұмсайсың дегенде 35-ші Камри
болсын бір қолдан әрине машина сатып аламын деп жауап берді. Мен айттым, сен кедей адамның ойлау жүйесі. Сол ақшаны алдың, енді құрттың ғой ол ақшаны. Сен сол ақшаны одан 2 есе 3 есе көп ақша келетін кәсіп жолға қоюға жұмсауың керек еді. Қазір сен біраз шыда. Сіздің ойыңызда мынандай сұрақ тұр. Олай болса ақшаны көбейтем деп қызығын көрмей жүрем бе тілім салақтап деп. Мен олай істе деп кеңес беріп отырған жоқпын әрине. Белгілі бір мөлшерде. Қашан сіздің көлік алғанға қажет сомаңыз, айталық жаңағы 2,5 миллион теңге бар табысыңыздың, кірген кірісіңіздің бір 10-20% құрайды. Сол кезде сол көлікті алыңыз. Сіз опырып, айналымда жүрген ақшаны алып қоймауыңыз керек. Ол сіздің бизнесіңізге нұқсан келтірмейтіндей мөлшерде бизнестегі ақшаны алу керек. Көп адамдар пайда түсе салысымен соны бір дүниеге жұмсақ қояды қажетке. Ол кедей адамдардың тірлігі. Мен кәсіпті бастаған кезде мынандай оқиға есіме түсіп отыр. Менің досыма, анау кәсіп бастамай тұрғанда 90 жыл мекен, 88-89 жыл мекен, мына кнопкалы телефоны шыға бастаған кезі. Білетін шығарсыз, бүйтіп айналдыратын телефон болған. Ол арзан болатын. Ана телефон өте қымбат болды. Әлі есімде 500 рубль өте керемет ақша. Соған бір менің досыма бір энергетик соған комбинатқа телефон келген екен, Семейдің ет комбинатына. Ана мен Серік деген досым алып кепті. Мынаны 500 сомға ала қой. Әдемі телефон басып-бассаң чиқ-чиқ етіп дауыс шығады. Соңын менен айтады, мені Қасқыр дейтін. Сол досым немене болып кетті, марқұм болып кетті. Қасеке, алсам екен мына телефонды деп. Соң айттым, мен алмаушы едім дедім. Неге дейді? Мен де сол кезде цех бастап жүргем, табысым жақсы. Егер бұл телефон маған 5,000 рубль ақша келсе, сом, мен оны алатын едім. Ал былай айттым, ол шығын. Үйде тұрады, оны понт, оны сәні маған немене керек? Мен үйдегі айналдыратын телефонында звондайды, содан мен саусағым шаршап қалмайды. Ол понт. Деп едім, ойланды да, сен дұрыс айтасың деді. Сол энергетик, соң кейін 5 жылдан кейін ба, бір 7 жылдан кейін маған кездесіп, бір тойда кездесіп қалдық. Сол кезде айтады, аха дейді, сіз сол жол маған кереметтей үлкен сабақ бердіңіз. Мен сол бір нәрсе сатып алған кезде бұл маған пайда әкеле ме деп емес, соны бір мақтан үшін, бір соны пайдалану үшін сатып алады екем. Соң кейін мен ойымды өзгерттім. Енді мен өте үлкен табыс табамын қазір. Сол сіздің бір сөзіңіз маған кереметтей солай әсер берді дейді. Мен негізгі алғаш ақша таба бастаған кезде, кәсіп жасай бастаған кезде, менің қолыма бір кішкентай мынандай бір кітап тиді. Автор есімде жоқ. Сонда мынандай сөздер есімде қалды. Егер сен дейді, бір жерде сыр жеп отырсаң дейді, ағылшыншадан аударған кітап, сыр жеп отырсың түскі тамаққа. Біреу бір танысың дейді, тура жүгіріп келді дейді, ентігіп. Ойбай, әкел ана сырыңды. Орнына бір темір жол берейін деп жатыр. Темір жолдың бір бөлігін берейін деп жатыр. Соны айырбастап сатып ала қояйық десе, сен оған бүйтіп жауап бер дейді. Сол темір жолды сен ала қойшы. Мына сыр менің алдында тұр. Осыны мен өзім жеп алайын деп. Бірінші айтады, ондай үлкен табыс әкелетін нәрсе болмайды. Екіншідей, көзің жетпейінше соған ондай нәрсеге қолындағы бар нәрсені далаға шашып алма. Ұқыпты бол дейді. Сондықтан ойбай, анандай керемет нәрсе бар екен, мынандай керемет нәрсе бар екен дегенге сенбеңіз. Көзіңіз жетпей ештеңені сенбеңіз. Екінші айтты, сен табыс таба бастағаннан кейін, сен бай бола бастағаннан кейін, сен достарыңа, туыстарыңа жек көрінішті бола бастайсың дейді. Сол мен басыма келді. Неге десеңіз дейді, сіз табыс тапқаннан кейін, сізден ақша сұрайтын адамдар, көмек сұрайтын адамдар, және қарыз сұрайтын адамдар көбейе бастайды. Соған 100 рет беріп, 101-ші рет егер сіз соған қолын қайтаратын болсаңыз, ол адам сіздің өмірлік жауыңызға айналады. 100 рет бергеніңізді ұмытылады ол. 40 мың теңге қарызға бере тұрш, 1-2 күнге қайтарып берем. Сен маған 5 мың теңге қарыз бердің ғой өткенде тағы. Сіз ана есінде ме? Тоқта, братан. Керек емес, бермей қойш қарызға, брат. Керек болып тұрған шығар? Жоқ, братан. Одан да қарыз емес болып жүре берейін. Сондықтан сіз басынан бастап оның қолын кері қайтаруды үйреніңіз дейді. Сіз айтыңыз дейді, мен банк емеспін. Ақшаны банк береді. Егер берсеңіз, қарызға да бермеңіз, жай ғана қайтарымсыз бере салыңыз дейді. Мынаны алыңыз да, соңын маған ренжімен, бірақ кешке дейін бере бермеймін деп. Қарызға да бермеңіз, өсімге де бермеңіз. Егер бере алсаңыз, міне беріңіз. Мен оны бүйтіп түсіндіретінмін. Өзімнің достарыма,
туған туыстарыма. Менің қарным ашып отырды. Менің отбасым қарны ашып отыр. Мен еңбек ақыма бір шелек бидай алдым. Енді мен не істеймін? Маған әйелім айтады, балаларым қарны ашып отыр. Ана бидайды қуырып жіберейік те бере қояйық дейді. Мен оған не істеймін? Бір кесе ғана, 2-ақ кесе бидай беремін де айтамын. Осыны талқан қыл, ақырын өлместей қылып, өлмейтін күннің ғана бер. Талқан қыл, басқа нәрсемен аздап берді. Басқа жеміс жидек бірдеңке тауып бер. Мынаны үнемде. Ана қалғанын аламда мен себем. Сепкеннен кейін мен одан бір шелектен айталық 2 қап бидай алдым. 2 қап бидай алғанда әйелім мен жетіп келеді. Әкел, бір қабын біз ұнғыла қояйық, енді бір нанға тояйық дейді. Мен не деуім керек? Айтам, жоқ, тұра тұр. Мен саған бір шелек. Осы бір шелекті талқан қылда, балалар бұрынғыдан гөрі өлген жоқсыңдар ғой, енді одан гөрі тоғырақ боласыңдар. Осы шелекпен бидаймен қанағат қылыңдар. Деймді, ана 2 қап бидайды себем. 2 қап бидай сепкеннен кейін бір арба бидай алдым. Айталық. 50 қап бидай алдым. Сол кезде әйелім айтады, әкел бір қабын, мүмкін айту мүмкін жартысын сатып, телевизор алайық, басқа бірдеңке алайық деймін, айтамын, тұра тұр. Мен саған бір қап, болмаса 2 қап бидай, осыдан ұн тарт, енді балаларымыз нан жесін. 3-ші жылда. Сол кезде менің бір достарым, ең жақын достарым, болмаса туысқандарым келеді. Ой, Ахметбек, досым, туысым, бір арба бидай алған екенсің, құтты болсын, маған бір 2 қап бидай берші дейді. Мен не істеуім керек? Мен айтам, мен саған бір шелек бидай, қайтармай-ақ қой, өсімі де керек жоқ, қайтарым да керек жоқ. Осыны алда, балаларыңа 2 шынысын қуырып бер, қалған сеп. Тура өзім не істедім, соны солай айтам. Тура мен істегенді істе, сол кезде сен де бір арба бидай алатын боласың. Тура бай болам деген адамда осындай түсінік болуға тиіс. Оның ойлау жүйесі осындай болуға тиіс. Бұл деген сөз ақшаның соңына түс, әгіні көбейте бер деген емес. Мысалы, бір арба бидай алдың, оны себетін болатын болсаң, енді бір машина бидай аласың, бір амбар толатын бидай аласың. Оны не істейсің? Әрине, отбасыңа жағдай жасайсың. Жағдай жасағаннан кейін, енді сен өз қамыңды жасап алғаннан кейін, жетім жесір, мүгедек адамдар бар. Ауылыңның, еліңнің қамын ойлайтын бір кәсіптерге сала бастайсың. Өте көп табыс табам, өте көп жақсылық жасаймын. Ақшаның соңына түскен адам ешқашан бақытты болмайды. Мен небір миллионерлермен, миллиардерлермен табақтас болдым, талай рет сапарлас болдым, бірге жүрдім. Солардың ішінде бақытты адамды көре алмадым. Бақытты адам қалыпты жағдайда өмір сүрген, жүрегінде тыныштық, жанында жайлылық бар адам. Мынандай кең байтақ Қазақстанда барлық қазақ байда бақуатты болуға тиіс. Сізде байда бақуатты болыңыз. Ол үшін ойлау жүйеңізді байлардың ойлау жүйесіне сәйкес келдіріңіз. Оны қалай жасауды мен осы видеода сізге көрсетіп бердім. Егер видео ұнаса, бүкіл достарыңызға, таныстарыңызға тарата жүріңіз. Мен сізге тегін қызмет көрсетіп жатырмын. Өтеуі не десеңіз, өтеуі басқа адамдарға таратуыңыз. Ақсұң қарқыш астындағы жемін шашып жейді, қарағыш астына басып жейді дейді. Қарағыш болмаңыз, жақсы ма?